Қыз баласы әдеппен көріктелген, ақылымен қылығы көрік берген. Қазақ қызы өнермен көзге түсер, көзге түсер тәліммен алып келген. Атым Жасмин, қызымын Бақытбектің. Тектілікті ту еттім ақ жүректің. Қазақ қызы ұлтының сәні болар, нұрын шашып, жарқырап сәуле боп күн. Би билеймін, желбіреп қос бұрымым. Өнерім боп өрлейді асқақ үнім. Салт дәстүрді дәріптеп жалықпасақ, текті елдің болмысы атқан күнім. Саяхаттап бар әлемге шықтым мен. Әсемі көп бұл даланың жатқан кең. Бұл өмірден керегімді алдым да, әрбір сәттің құнын білдім, ұқтым мен. Мен Әсем Серікқызы Роза Балғынова атындағы аудандық мәдениет орталығының би үйірмесінің жетекшісімін. Жасмин мен маған 6 сыныптан бастап би үйірмесіне қатысып келе жатыр және осы сахнада талай байқауларда, концерттерде өнер көрсеткен және Жасминді мақтанып алдыңғы қатардағы белсенді мықты бишім деп айта аламын. Мен Ибраим Рошан Талғатқызы 10-шы ә сыныбында лицей аруы 2025 байқауына үміткер Бақытбек қызы Жасминнің сынып жетекшісі боламын. Жасмин біздің арамызға жақын арада келсе де, өзінің зеректігімен, алғырлығымен ерекше көзге түсті. Және де айналасына жылулық пен ізеттілік шашып жүретін қыз. Жасмин өзінің әдептілігімен, жауапкершілігімен ерекше көзге түсіп қана қоймай, оның ерекше шығармашылық қабілеттерін байқадым. Ол оны одан сайын ерекше етеді. Біз Жасминнің бұдан да үлкен жетістіктерге жететініне үлкен сеніммен қараймыз.